Полиция қызметкерлері заңсыз қару-жарақ ұстап жүргендерді анықтады. Рейд кезінде барлығы 100-ден астам қару тәркіленген. Оның 13-і атыс құралы, 50-ге жуығы суық қару. 40-тан астам оқ дәрі жиналды. Сонда құқық қорғаушылар заңды түрде қару ұстайтын 4000-нан астам адам тексерді. 200-ден астам адам қаруды сақтау және алып жүру ережесін бұзған үшін әкімшілік жауапқа тартылды. Жалпы облыс бойынша 2004 шаруа қожалығы тексерілді. Онда 1055 шаруа қожалығы бойынша атыс қарудың заңсыз сақтау фактілері анықтау белгілерінде рейдтік жұмыстар жүргізілді. Естеріңізге сала кетейік, бұндай жедел алдын алу шаралары тұрақты түрде өткізілетін болады. Сонымен қатар облыс тұрғандарына заңсыз сақталуда тұрған қаруларды немесе жарылғыш заттарды азаматтар өз еркімен полиция бөліміне әкеліп тапсыратын жағдайда олар әкімшілік немесе қылмыстық жазадан жазаға тартылмайтын болады.